Елімізде жаппай тәртіпсіздікке шақырғандарға жаза күшейтіледі. Арнайы заң жобасын бүгін Сенатта ішкі істер министрі Марат Ахметжанов таныстырды. Айтуынша, бейбіт шеруге шыққандарға шара қолданылмайды. Жаңа заң тек бұзақылыққа бастап, тәртіпсіздікке шақырушылар үшін қарастырылады. Санкцияның салқыны телекоммуникация желісін пайдалану арқылы шу шығаруға ниеттенгендерге ғана тиет деп отыр министр. Заң тезіне іліккендер мерзімнен бұрын босап шығады алмайтын болады. Оны ажырата білу керек. Митингпен жалпы осындай тәртіпсіздікті. Бұл екі әртүрлі ұғым. Осындай жаңағы іс-әрекетті жасайық, барып қиратайық, бұзайық, жағайық деген кезде соларға ғана, егер мына жалпы интернет басқа ресурс арқылы таралатын болса, жауаптылық көзделіп отыр. Тәртіп сақшылары жаңа заңды желеу етіп, митингке жиылғандарды жауапқа тартпай ма? Министрдің мәлімдемесін тыңдаған журналистер сауалды осылай төтесінен қойды. Ведомство басшысы ол заңда митинг деген сөз жоқ деп қайталап қана ұтылды. Дерті ден деген жазасын өтеушілерге қатысты сұрақтарды қойылды министрге. Бұл ретте тергеліп жатқан Мәсімовті оған жасалған отаны мысалға алды. Ахметжановтан ұлттық қауіпсіздік қызметінің бұрынғы басшысынан ауыр сырқат анықталса, түрмеден шығып емделуге жіберіле ме деп сұрады. Специальные исследования, экспертизы. Егер мұны мамандар, сарапшылар және сот мойындаса, одан шынымен де босатылуға жататын аурулардың белгілері анықталса, емделуге жіберіледі. Бұл халықаралық норма. Бізде ғана емес, барлық елде бар. Бірақ ол жазадан босатылмайды, емделуге жіберіледі. Яғни бас бостандығынан айыру орындарынан босатылып, ауруханаға жіберіледі. Кім сауығып кетсе, түрмеге қайта оралады. Және бұл емдеу мерзімі жалпы мерзімде ескерілетін болады.